әлемдегі ең қымбат автоқоқыс қай жерде деп ойлайсыздар? Әрине, Біріккен Араб Әмірліктерінде. Осылайша бұл ел әлемнің еш жерінен кездестірмейтін, арнайы тапсырыспен құрастырылған эксклюзив автокөліктермен ғана емес, дүние жүзіндегі ең қымбат автоқоқысымен де танымал. Көлік үйінділерінің арасынан Феррари, Бентли, Роллс-Ройс және тағы да басқа қымбат көліктерді кездестіруге болады. Темір тұлпарларды мүлде жүруге жарамсыз болып қалған деп айтуға да келмейді. Бізге салса көбін қалпына келтіріп қайта мініп алар едік. Бірақ арабтар соғылған көлікті қайта жөнде бас қатырмайтын көрінеді. Тіпті қоқыс иелерде бөлшектеп сатуға ерінетін сияқты. Ең қызығы мұнда жүруге жарамды қымбат көліктерде аз емес. Олардың көбі шетел азаматтарынан қарыздар үшін тәркіленген. Кейбірі тіпті еліне қайтқанды әуежай тұрағына тастап кете беріпті. Қазір енді олар шаң басып, қоқыста тұр.